Сарыағаш ауданы Батыс Европа, Батыс Қытай трассасының бойында 1730 шақырымында Өзбекстан Республикасына келе бағыт алған, Ақтөбе облысына бағыт алған Mercedes-Benz жүк автокөлігінің тіркемесі өткен жөнінде хабарлама түсті. Оқиға орнына бір өрт сөндіру автокөлігі 4 қызметкермен шықты. Қазірде көріп тұрғандай Mercedes-Benz жүк автокөлігінің тіркемесі толығымен өртенді. Ішіндегі тауарларымен бірге, яғни сыпырғы, толығымен сыпырғы болған Ақтөбе облысында. Жарақат алғандар мен қаза болғандар жоқ. Шығынымен себебі анықталынатын болады. Ол жөнінде хабарлама қосымша берілетін болады.